ге айналып отыз. Кез келген келіс сөздер немесе сатылымдар егер күлімсіреу, күлкімен әзіл болса, әр дайым табысты болмақ. Алайда есіңізде болсын, сіз күлкілі болмауыңыз керек. Сіз жайдарлы және көңілді болуға тиіссіз. Табысқа жету сізге ғана емес, сіздің айналаңыздағы адамдарға да байланысты болатынын естен шығармаған жөн. Отбасыңыздың, достарыңыз бен жақындарыңыздың қолдау көрсетуі қанаттандырып және кез келген қиындықтарды жеңу үшін күш бітіреді. Отбасының әл-ауқаты мен берекесі кәсіпкердің басты мақсаттарының бірі. Кәсіпкерлік пайда, табыстың ерекше түрі, жеке бизнес саласындағы іскерлік, ерекше шығармашылық, белсенділік пен коммерциялық табыс әкелетін жаңа идеяларды, техникалық және ұйымдастырудың жаңа әдістерін жүзеге асырудан айқындалатын жаңашылдық үшін сыйақы. Пайда қуу кәсіпкерлерді өз капиталын тәуекелге тігіп, қызметкерлерді жалдап және тауарларды өндіру мен қызмет түрлерін ұсыну үшін қажет болатын нәрсенің барлығын сатып алуға мәжбүрлейді. Пайда сонымен қатар үлкен ынталандырушы күш болып табылады. Алайда адамдарды бизнеспен айналысуға итермелейтін жалғыз себеп пайда табуған емес. Өз ісін бастауға сонымен қатар жеке басының тәуелсіздігіне қол жеткізу және сүйікті ісімен өзіне ыңғайлы болатын уақытта айналысу мүмкіндігі, өз қабілетін ашуға немесе отбасылық дәстүрлерді жалғастыруға деген ниеті ынталандыруы мүмкін. Кәсіпкердің жолында тек табыс пен сәттілік қана болмайды. Сонымен бірге қиыншылықтар да кездеседі. Ақша жағынан қиындық. Бизнес үнемі қаржы бөлуді талап етеді. Жоспарлаған табыс сіз ойлағандай көп бола қоймас. Сондықтан жеке өндіріспен байланысты барлық мүмкін боларлық шығындарды есептеу керек. Уақыттың жетіспеуі. Сіз бизнесіңізді алғаш бастаған кезде сізге уақытпен санаспай, демалассыз жұмыс істеуге тура келуі мүмкін. Сізге ол үшін шындамдылықпен өз уақытыңызды жоспарлауға үйрену қажет болады. Стресс. Үйреншікті өмір салтының өзгеруі. Айналадағы ортаның өзгеруі және бар күшті салып жеке бизнесті ұйымдастыруда сізді алаңдаушылық пен үрей билеуі мүмкін. Өз ісін ашқан әрбір адам мұндайды басынан өткерген. Сіз жалғыз емессіз. Ал стресс уақытша және өтіп кететін құбылыс. Барлық қиыншылықтарды бастан өткергеннен кейін, сіз тәуекелге барғаныңыз үшін сыйлыққа, дербестік пен тәуелсіздік, басқару мен шешім қабылдау мүмкіндігі, бәрі нәтижелі болғаныңа деген мақтаныш сезімі. Жеке бизнесін құру кезеңдері. Өз ісін бастау үшін не қажет? Бірінші, өз күшімен мүмкіндіктерін бағалау. Екінші, бизнес идеяны қалыптастыру. Үшінші, болашақ бизнесінің техникалық, экономикалық негізін бизнес жоспарын құру. Төртінші, өз бизнесін құру туралы шешім. Бесінші, жекеменшік түрін таңдау. Алтыншы, заңды тіркелу. Шешім қабылдамас бұрын өзіңіздің келешек кәсіпорныңыздың табысты болатынына сіздің қаншалықты сенімді екеніңізді ойлап көріңіз. Себебі жеке өз бизнесің дегеніміз бұл ермек емес, бұл адамның соған толық берілуін қажет ететін жұмыс. Егер сіздің ниетіңіз, мотивацияңыз болса, сіз өз-өзіңізге сенімді болып, және кәсіпкерлердің көп санды әскерінің құрамына енуге дайын болсаңыз, тен, өз бизнесіңіздің техникалық, экономикалық негіздемесін жасауға кірісіңіз. Асықпаңыз! Өз ісіңізбен байланысты алдағы уақытта күтіп тұрған барлық ықтимал жағдайларды, мүмкіндіктер мен тәуекелдерді есептеп шығыңыз. Мұндай негіздеме ең алдымен сіздің өзіңізге қажет. Оны құрастыру кезінде сіз мүмкін бизнесіңіздің сондай бір қуантарлық картинасына ие болмайтын боларсыз. Алайда сіздің табысқа жету жолында қандай қиындықтарға кез болатыныңызды түсінетін боласыз. Келешек бизнесті сипаттау бізге өзіміздің келешек айналысатын кәсіпкерлік қызметімізге неғұрлым түбегейлі көзқараспен қарауға көмектеседі. Бизнеске тән беру үшін
кәсіпкерліктің ең басты құжаттарының бірі бизнес жоспарды құру қажет. Оған бизнес идея, маркетинг жоспары, қаржы, қызметкерлер бойынша жоспар кіреді. Сонымен қатар, қазіргі жағдайда сізге жеке бизнесіңізді ашу арманыңызға жету үшін қандай бастапқы капитал керек болатынын анықтап білу қажет. Құрметті достар, сіздерге сәттілік, табандылық пен амандық тілейміз.